биыл ақылы жолдардан елі бюджетіне түсетін пайда 6 миллиард теңге шамасында бұл жайлы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі мәлімдеді ведомствоның болжауынша ең көп түсім бір миллиард теңге бұл Нұрсултан теміртау жолы бағытындағы жол учаскесі ал нұр сұлтан 1,166 бір миллиард алматы қорғаш жолы 1,1 миллиард және де алматы қапшағай бір 3 миллиард теңге қаржы әкеледі деп күтілет. жалпы былтыр ақылы жолдардан бес бүтін жүзден жетпіс бір миллиард теңге қаржы жиналған болатын нұрсұлтан теміртау бағыты бойынша 1,9 миллиард теңге және де Нұрсултан Шучинск 1,166 миллиард теңге ал алматы қорғас 1,1 миллиард теңге болса алматы Қапшығай 1 миллиард теңге көлемінде түскен министрлік мамандары мәлімдегенде ақылы жолдардың тарифі көтерілмейді есесіне бұйыл тағы 13 жол учаскесі ақылы болмақ деп жоспарлануда